27-ші мамыр өңіріміздің 12 орман шаруашылығында жібек құрттарына қарсы дәрілеу шарасы басталды. Бүгінгі күні 31500 гектар аумақтың 40%-ында жұмыстар аяқталған. Биылғы жылы зиянкестердің саны 5 есеге азайды дейді мамандар. Біздің сүру тобымыз Мамлют орман шаруашылығындағы зиянкестерді уландыру шарасында болып қайтты. Қазғатарынан тізілген 8 машина. Қазір бұл көліктер Мамлют орман шаруашылығында өздеріне берілген аумақтарда жібек құрттарға қарсы дәрілеу шарасын жүргізуге кіріспек. Жалпы аталмыш орман шаруашылығы өңіріміздің 4300 гектар алқабын алып жатыр екен. Биыл дәрілеу жұмыстарын жүргізу аумақтары 2 есеге азайды. Қазір Мамлют орман шаруашылығына тиісті 3 участокта жәндіктерді улау қажет. Ең үлкен территория Белое орман шаруашылығында, кейін Кондратов, ал Михайловское орман шаруашылығы 400 гектар жерді алып жатыр. Бүгін аталмыш аумақтар барлық жұмыстарды бітіруді жоспарлап отырмыз. 27 мамырда басталған жұмыстардың бүгін 40% тындырылыпты. Мамандар күніне 2 рет жасыл желкендерге дисинлин атты дәріні суға араластырып шашады екен. Айта кету қажет, жалғыз машина бір түн ішінде 500 гектар аумақта жәндіктерді улау шарасын жүргізуге қауқарлы. Бүгінгі таңда облыс бойынша 12 орман шаруашылық мекемелері бар. Осы орман шаруашылық мекемелері бойынша жұпсыз жібек көбелегі зиянкесіне қарсы дәрілеу басталып та кетті. Ең көптігі осы зиянкестер орналасқан жер бұл Мағжан Жұмабаев ауданы. Өйткені Ресей мемлекетінің шекаралас болғандықтан ол жаққа көбірек техника жіберіп жаңағы барлық алқапты ауданды дәрілеу керек. Өткен жылға қарағанда биыл жібек құрттары 5 есеге азайған. Дегенмен бұған тоқмейілісімен жұмыстарды жыл сайын жүргізіп тұру шарт. Дәл қазір Гартагро сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің операторы Жәдігер Сүлейменов пен жүргізуші Сергей Садовой экипажы жәндіктермен күресуге аттанбақ. Әзірше олар өз машиналарына дәрілерді артып, арнайы қондырғының техникалық ақаулары бар жоқтығын тексеруде. 1 литр дәрі 1 гектар жерге, 1 гектар жерге рассчитанный. Өздері сөйтеді, КамАЗ оның ішінде отырып пультпен бәрін управлять етеміз. Ауа райы міне қазір күннің көзі болды, отырды. Күннің көзі батқаннан кейін себеміз. Күннің көзі де себеге болмайды. Дәрілер испаряться етіп кетеді. Кейін 8 машина улау жұмыстары жүргізілуі тиіс жерлерге аттанды. Бұл 3,3 гектар аумақты алып жатқан Мамлют орман шаруашылығына тиесілі территория. Қазір мұнда мамандар жібек құрттарына қарсы дәрі шашуда. Бұл іспен айналысатын оператор машинаның ішінде отырып, компьютердің көмегімен барлық үрдісті басқарып отырады. Бұл шара шамамен 5 минутқа созылады. Кейін құрттар 15 күннің ішінде уланып өледі. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.